Hello friends, біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз сан есімдер, numerals. Ағылшын тілінде сан есімдер үшке бөлінеді. Олар есептік сан есім, cardinal numbers, реттік сан есім, ordinal numbers, және бөлшектік сан есім, fractional numbers. Осы сан есімдердің біз бүгін есептік сан есімдерге тоқталамыз. Толыққанды осыны түсіндірем бүгін. Есептік сан есімдер қанша деген сұраққа жауап береді. Ағылшын тілінде how many деген сұраққа жауап береді. 13-тен 20-ға дейінгі сан есімдер сол сандардың бірінші ондығына тиын жұрнағын жалғану арқылы жасалады. Мысалға 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19. Мына 13-тен бастап осы 19-ға дейінгі сандардың соңын қарасаңыздар, тиын деген жұрнақ жалғанып тұр. Сан есімдердің алғашқы ондыққа кіретін сандарына тиын жұрнағын қосу арқылы жасалынады. Мысалға 20, 20, 21, 21, 40, 40, 41, 41, 50, 50, 51, 51, 20, 40, 50. Осы сандарға қарасаңыздар, соңында тиын жұрнағы жалғанып тұр. Жалпы есептік сан есімдердің ішіне осы бірден бастап 100-ге дейінгі, 1000-ға дейінгі саналатын сандардың барлық кіреді, яғни 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 осылай кете береді. Бұның барлығын біз есептік сан есім дейміз. Осы есептік сан есімдердің ішінде 100, 1000, миллион сан есімдерінің алдына белгісіздік артикл немесе one қолданылады. Яғни сөйлемдердің ішінде кездескенде немесе қарапайым тілде айтқанда, мысалға 100 немесе 100, 1000, 1000, million, 1 million. Бұл 100 100, 1000 1000, миллион кәдімгі миллион. Енді келесі ереже. Көпше түрде 100, 1000, миллион сан есімдеріне еш жалғауы жалғанбайды. Тек оларға қатысты зат есімдерге ғана жалғанады. Мысалға 2 million dollars, 2 миллион доллар, 300 bottles, 300 бөтелке. Келесі мынадай тағы бір ереже бар. Егерде 100, 1000, миллион сан есімдері 100-дің, 1000-ның белгісіз санын көрсетсе, еш жалғауы жалғануы мүмкін. Бұл жағдайда олар зат есім болып саналады да of қосымшасы арқылы қолданылады. Мысалға 100 of students, 100 студенттер. Яғни бұл жерде 100 деген деп санның белгісіз екенін, яғни студенттердің санының белгісіз екенін айтып тұр. 100, 200 деп нақты сан емес, 100 деген деп. Сондықтан еш жалғауы жалғанады. Келесі мысал thousands of people, мыңдаған адамдар. Яғни адамдардың да нақты саны белгісіз, тек мыңдаған, мыңға жуық. Сондықтан да еш жалғауы жалғанып тұр бұл жерде де. Автобус, үй, пәтер, отель және де басқа номерлері есептік сан есім ретінде оқылады. Мысалға take the bus 25 to get there. Ол жерге жету үшін 35-ші автобусқа отырыңыз. Келесі мысал my watch is 3 minutes late. Менің сағатым 3 минутқа кешігіп қалды. Осы сабақты соңына дейін көрген менің көрермендерім болса, көп рахмет айтамын. Біз келесі сабақты реттік және бөлшектік сан есімдерді өтетін боламыз. Менің видеома лайк басып, парақшама тіркеліп, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Goodbye, my friends.